Жетсай ауданының әкімі Мұрат Қадырбек Мақтала ауылдық округінде болып, округ ақсақалдарымен, шаруа қожалық иелерімен және ауыл шаруашылық өндірістік кооператив төрағаларымен жүздесті. Кездесу барысында алдымен аудан басшысы Ержігіт ата шаруа қожалығына барып, жүзім шаруашылығының жұмысымен танысты. 11 гектар алқапты алып жатқан қожалықта жүзімнің ризамат, кешмеш, тайфы сорттары егілген. Қожалық иесі бүгінде әрбір гектарынан 8-9 тонна өнім алады. Бұдан бөлек 5 гектар жерге қарбыз, 6 гектар жерге мақта егіп, мол өнім алуға ниетті. Аталмыш қожалық күнделікті 10 адамды жұмыспен қамтып отыр. Ал мал бордақлаумен айналысатын Мүйтенбай ата шаруа қожалығы бүгінгі таңда 72 бас ірі қараны бордақлап, нарықтағы бағамен сатуда. 2005 жылы мемлекеттен 1 миллион теңге субсидия алса, 2008 жылы сыбаға бағдарламасымен 3 миллион алған. Бүгінгі таңда орташа айлық 85 мың теңгеден 12 адамды жұмыспен қамтып отыр. Гектарына 15-20 тонна жас болса, мына грузматтар 30 тоннаға дейін береді. Өте өнімді сорттар, мына Өзбекстаннан келген, кейін жаңа сорттар болмалар. Өзбекстаннан келген. Мына тайфлерде 20-25 тоннаға дейін береді. Өзіміздің бұрыннан егіліп неған сорттар. Мынау кешмештің жаңа түрі, гигант деген түрі, кейін шыққан, бұл да Өзбекстанның алып келді. Сапар барысында аудан әкімі жаңадан салынып жатқан Алмалы ауылындағы спорт кешенінің құрылыс жұмыстарын бақылады. Құрылысы өткен жылдың қазан айында басталған нысанға СК Строй Монтаж 21 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жауапты. Мұрат Қадырбек ауыл әкіміне аталмыш құрылысты бақылауға алуды, сондай-ақ тездетіп ел игілігіне тапсыруды жүктеді. Көңіл бөліп келгеніңізге рахмет. Сіздердің басталарыңыз болған нәрсе ғой үшін әкімдіктің мұндай ауданды өзі біздің ауылға салынып жатыр екен. Енді мына істеріңіздің әлі де жалғастырып осы газон жағын жақсылап қайта қолға алып қайта жұмыс жасап құрылыста осыған көңіліңіз толмай отыр. 96 сөздің толықтай түйіні бар деген көп жаза бермеймін. Өзі енді естіп жатқан боласыздар. Келіп кеттік уже дұрыс болып бөлім әкіміміз қабырап жатыр. Осы жағына қанағаттанбай отырмыз. Ал Мақталы ауылы округі ауыз су мұнарасының құрылыс жұмыстары аяқталса, толықтай сапалы ауыз сумен қамтылатын болады. Нысан құрылысы 2020 жылдың қараша айында бастау алған. Жобаға жауапты Көлсай Строй жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Су жүйесі бойынша осы не бойынша Мақталы Жайлаукөл елді мекені бойынша ауыз су жүйесінің ағымдағы жөндеу жұмыстары. Оған 29 теңге, миллион теңге ақша бөлінген. Осы 90 айында аяқталады, пайдалануға береміз. Мақталы ауылдық округі теміржол елді мекенінде орналасқан ауыз су мұнарасына ағымдағы жөндеу жұмыстарына 6 миллион 700 мың теңге қаржы бөлінген. Бүгінгі күні қозғалыс өткізіп жатырмыз. Жылдың соңына дейін бітіреміз. Мақтала ауылдық округі тұрғындарымен жүздескен аудан әкімі Мұрат Қадырбек кездесу барысында айтылған талап өтініштер бойынша алдағы уақытта жұмыстар атқарылатындығын, ортаға салынған мәселелер кезең-кезеңмен өз шешімін табатындығын айтты. Жетсай ауданынан Перизат Ортай, Нұрлыбек Бергбай, жаңалықтар.